Маңғыстау облысында тағы да ереуіл. Бұл жолы Қаражанбас кен орындағы Каспин Фуд компаниясының мұнайшылардың ас суын әзірлеп киімдерін жуатын жұмысшы әйелдер бас көтерді. Олар дәл вахталық ауысымға кетер алдында жұмысқа шықпаймыз деп тұрып алды. Ашуланған әйелдер басшылыққа жалақын екі есе көбейтсін деген талап қойған. Есептері бойынша әр жұмысшыға басшылық кем дегенде 180-200 мың теңге жалақы беруі тиіс. Талапты орындаймыз деп уәде бергенше күтеміз, жұмысқа бармаймыз деп бас тартамыз. Бас тартамыз. Сонымен қоса азаматтар зиянды аймақта жұмыс істеген үшін қосымша ақы мен сүт, шұбат өнімдер берілуі тиіс деген пікірде. Әрі жыл соңында 13-ші жалақы төленуі де талап етті. Ал Қаражанбас мұнай акционерлік қоғамы мердігер компанияның ішкі мәселесіне араласпаймыз деп ресми жауап берген жоқ. Әйтсе де мердігер компанияға ешқандай қарызымыз жоқ деп отыр. Ал Маңғыстау облыстық еңбек инспекциясы бұл мәселе бойынша тіс жармады. Күннің аптап ыстығында талаптарын жаудырған әйелдер енді ғана тарқасты. Бірақ басшылықпен қандай келісімге келгені әлі белгісіз болып тұр.